Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге Лейла, Қазақ математика академиясы каналынан. Бүгін біз жай бөлшектерді қалай азайтатынын үйренеміз. Бізге мысалғы 2-ден 1 азайту 3-ден 1 деген есеп келді дейік. Осыны есептеу қажет. 2-ден 1 дегеніміз мына 2 бөліктің біреуі деген сөз. Өйстіп бояп қояйық жай ғана. Ал 3-ден 1 дегеніміз 3 бөліктің біреуі дегенді білдіреді. Міне 1, 2, 3 деп бояп қояйық. Осы 2-ден 1-ден мына 3-ден 1-ді азайтқанда неше шығады? Есептеп көрем десеңіз, видеоны тоқтата тұрыңыз да жауабын өздігінен тауып көріңіз. Осында есеп келсе, алдымен бөлімдерін теңестіреміз. Осында 2 мен 3-ті бір-біріне көбейтсек 6 шығады. 6 саны 2-ге де 3-ге де бөлінеді. 2 бөлшекті енді жаңалап жазайық. Мысалғы, 2-ден 1 дегенді біз былай жазайық. 2-ден 1 дегенді жаңалап жазғанда 6-дан 1-денке болу керек қой. 2-ге нешені көбейтсем 6 болады. 2-ге 3-ті көбейтсем 6 болады. Егер де бөлшектің бөлімін бір санға көбейтсек, алымын да сол санға көбейтуіміз керек. Сонда бізде жаңа бөлшектің тең түрі шығады. Сонда 6-дан 3 болады. Алымын да осы толықтауыш көбейткішке көбейту керек. Сонда 6-дан 3 шығады. Бұл басқаша жазылған мен 2-ден 1-ге тең. Мысалғы, мына жаңағы бөліктерді 3-ке бөлейік. Мына жерде 1 дейік, және де мына жерде 2 десек, 3 бөлікке бөлінеді. Мынанда үстіп бөліп қояйық. Үстіп бөлейік па? Сонда біз көріп тұрмыз. Ештеңе өзгерген жоқ. Біз тек қана мына бір бөлікті тағы да 3-ке бөліп қойдық. Сонда бізде 6 бөлік шықты. Енді 6 бөліктің нешесі бояулы тұр? 1, 2, 3-еуі. Яғни 6-дан 3 дегеніміз дұрыс екен. Енді 3-ден 1 дегенді өзгертіп жазамыз. Біз айтқандай 2 мен 3-ті көбейткен кезде бір-біріне бізде ортақ бөлім 6 шықты. Енді екінші бөлшекпен де солай істейміз. Мына 6 шығу үшін 3-ке нешені көбейтуім керек? 2-ні көбейтуім керек. Толықтауыш көбейткіш. Сол толықтауыш көбейткішті алымына да көбейтуім керек. Мына 2-ні үстіне де көбейтуім керек. Сонда 2-ке 1-ді көбейтсем 2 шығады. Сонда 6-дан 2 екен. Бұл не деген сөз? Мына 3 бөлікті біз 2 бөлікке бөліп тастаймыз. 1, 2 деп бөлеміз. Мына жерден де 2-ке бөлеміз. Және мына жерден де 2-ке бөлеміз. Енді біз көріп тұрғандай бізде 6 бірдей бөлік шықты, соның 2-еуі боялып тұр екен. Енді біз мынау тұрған жай бөлшекті басқаша жазған кезде 6-дан 3 дейміз, азайту 6-дан 2 дейміз. Егер де жай бөлшектердің бөлімдері бірдей болса, біз оларды жазып қоя саламыз да, үстіндегі алымдармен ғана жұмыс істейміз. 3-ден 2-ні азайтсақ 1 екен. Шынымен де, мына 2 бөлікті мысалға мына жерден алып тастайтын болсақ, сонда бізде неше бөлік қана қалады боялған? 1 бөлік қалады екен. 6-дан 1 бөлік деп осыны айтамыз. Кәне, мына мысалдың жауабын комментарийға жазып көрейік. Сіздерге қазір мынандай есеп берілді дейік. 5-ден 4, 5 бөліктің 4-еуі, азайту 2-ден 1, яғни 2 бөліктің 1-еуі. Неше шығады? Есептеріңізге түсіріңіз. 5 пен 2-нің ортақ бөлімін табамыз. Толықтауыш көбейткіштерді көбейтіп, жаңа бөлшекпен жазып, жауабын тауып ала саламыз.